Дагыстанда 3 күндік аза тұту жарияланды. Кеше Дербент пен Махачкала қалаларында белгісіз біреулер автомат қаруымен шіркеу мен синагоганы, сондай-ақ жол полициясы бекетін атқылаған. Шабулдан соң синагогаға өртке оранды. Террорлық акт салдарынан 15 полиция қызметкері қаза тапты. Ондаған адам жарақат алды. Интерфакстың хабарлауынша осы уақытқа дейін 6 ланкестің көзі жойылған. Республикада жедел штаб құрылды. Ресейдің ұлттық терроризмге қарсы комитеті Дағыстанда терроризмге қарсы операция режимі енгізілген хабарлады. Республикаға кіру және шығуға рұқсат жоқ. Аймақтағы ахуалға байланысты жергілікті билік өкілдері қала тұрғындарынан үйде болуды, есіктерді жабуды және терезелерге жақындамауды сұрады.